Брукхейвен қаласында жаңа жылғы, Брукхейвен қаласында жаңа құбыжық шыққан деген ақпарат бар. Ой, сестра, айтшы мыналарды енді. Адамды әзілдесіп, бір осы Брукхейвенға келгелі бері мен күлкім келіп жүр. Барлық адамды алдап, алдын маньяк шықты деп, ол ешкі болып шығып. Уф, нервыма тиеді осы ше. Әй, қоя тұршы, мына шынымен сол ма? Әй, ема, не деп жатсың? Кім бағана? Құбыжық, мынау құбыжық. Тез бол, бол, бірдеңе жасырын, әпке, әпке, бол дедім, әпке. Мә, мен не істеймін енді? Мына холодильник ішіне жатып алу керек еді маған. Ойбай, құбыжық не? А, әпке, қайда көзіңіз көрмей көрді? Ана құбыжық біртүрлі ғой түрі, прям страшно. Терезені жауып тастадым. Бісміллә, әпке, мен сенбеген едім. Мен де сенбедім, қарындасым. Мынау қалай болып шықты? Ема, не істейміз енді? Білмеймін. Бізге, а, мен амал таптым. Қазір ол кеткен кезде біз барамыз да, көлге барамыз. Көлден, сол жерден біз тығыламыз. Тығыламыз дегенде, ол жерден біз бункер соғамыз. Сол бункерге біз жасырынып отырамыз. Сосын ол келе жатқан сәтте біз бункерден қашып, біз басқа қалаға көшеміз. Сіңілім, бұл дұрыс оқиға ма еді? Иә, әпке, бізге бұл көмектеседі точно. Точно ма? Иә, әпке, қашамыз. Бірақ қатты қорқып тұрған сияқтымын мен. Әпке, қорықпаңыз, қашсақ болады. Біз кеттік. Жарайды, енді көрейік. Мә, шошып тұрмын ше. Мә, тірілдеп те тұрдым. Мына камераны көрейін. Жоқ қой, әпке, камераларда жоқ. Камераға түспегенде даже мынау жасырын жерде отырмаған болса, алыста отырған шығар, алыста жүрген деген менің ойым бар. Әпке, бұл жерде жоқ. Мә, мен, әпке, мен далаға шығуға қорқып қалдым. Әй, неге онда жаңа планды бұздың енді? Мен қайдан білейін енді, біз шығамыз деген оймен істеп едім ғой. Ой, сен қызда бір басын бір ұрайын ба, тәпішкемді шешіп алып ше. Жоқ, камера көрдім мен, болды, шыға берсек болады. Точно ма? Иә, әпке, өзің уверенсің ғой, иә? Иә, әпке, шыға берсек болады. Точно ғой, иә? Даладан шығып қалып, біздің қазір позорымыз сөгіліп тұрмасын мына көршілер. А, ана, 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 әпке, ана теректің қасында тұр. Әпке, әпке, ана келе жатыр, келе жатыр. А, ай, сен маған уверенмін дедің ғой. А, есікте ашылмай өлді осы сәтте бір. Мә, есікті жап, жап, жап есікті. Уф, әпке, не істе, әпкелесінен тығылсай. Уф, не істесек болады? Мә, әпке, а, айғайлай бермеші. Біз қорқып тұрмағанда айтып, өзің қышқыра берсін. Білмеймін, әпке, енді точно шыға берсек болады. Далада ешкім жоқ ұқсайды. Шынымен ба, сіңлім? Иә, әпке, шыға берсек болады точно. Қашып кетсек енді біз уақыт барында. Сезім, точно қаша аламыз ба? Біз жеп та ата анамыздан, ата анамыздан деп ой, біз айырылып отпайық ата анам. Ой, короче, біз өліп қалмайық, жеп қоймасын анау. Ой, әпке, қайдан тілдене бермеңізші, жүріңізші. Болды, анау жоқ, ана. Тез бізге машинамен қашу керек. Сен көлігің бар ма еді? Иә, бар ғой, әпке. Онда тез қашайықшы. Мә, сен үйіңе келгелі бері осы өкінем. Бір Америкада, Америкадан келдім деген тұйға бермейсің ғой сен, қыз. Сен осы қалаға неге көшіп келдің? Білесің ғой қорқынышты екенін. Әпке, қойыңызшы, маған бұл қала жағады. Жақсы, не істеймін енді? Америкада тұра беруіміз керек еді. Қойыңызшы, әпке, Америкаға бермей. Америка вообще басқа адамдар, негроидлармен жүрек екен сол. Жарайды енді, әпке, негроидларды қоя тұрыңызшы. Енді тез барайықшы біз көлге қарай. Көл жақта біз қашып үлгеруіміз керек. Әпке, не істейміз? Ой, не істейміз дей бергенсіз, мен қайдан білейін? Көрейік та барып сол жаққа. Бункер соғамыз дедің ғой енді жаңа өзің. Енді бункер соғамыз да. Уф, әпке, мына машинаны тығып кету керек. Қайда тығамыз, әпке? Машина суға лақтырып кетсек, бізге кейін қашу керек болады. Ой, жарайды, жүрші енді, қырсыға берме. Қырсық, өзіңіз қырсықсыз ғой. Болды, әпке, білмеймін мен не істейтінімізді. Бәлкім, жүземіз. Біз жүзуді білмейміз ғой. Міне, қайық таптым мен. О, қайық, мынаны қалай ұшырамыз бірақ, әпке? Таяқшасы жоқ қой. Қазір өзім көрсетемін саған. Бұл жақ емес. Так, қай жақ, қай жақ? Мына білмей тұрғанымды қарашы, әпке. Қойыңызшы. Вот мына жер сенде асыл. Бол, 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 ана жаққа қарай біз сүйрейміз екеуміз. Точно, болды, кеттік. Давайте, әпке, ана жаққа бару керек. Әпке, шошып кеттім ғой, жүріңізші. Ой, қорқа бермеші осы. Сен қорқасың да жүресің. Жүрші, кеттік, бол. О, ана жаққа жетіп алайық тез, әпке. Иә, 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 бірақ аяғыңда байла, акула немесе тағы да сені жеп қоймасыншы, әйтеуір. Сен ақ бір тыныш жүрші. Жетіп алайықшы бірінші, бункер соғайықшы, әпке. Мынау бізді точно іздеп келеді. Иә, әрине, іздеп келеді мынау. Уф, не істесек болады, білмеймін. Менен сұраған емес, өзіңіз де басыңыз жетпей жатқан нәрсеге мен де жетеді деген ойыңыз бар ма? Оқымадың ба, оқымадың ба? Әшейін мақтанатын едің ғой екі сертификатын бір жеріңе тығып тұрып. Қойшы, ой, екі сертификат маған қазір құбыжыққа көмектеспейді. Осы жерге соғамыз, иә, әпке? Иә, енді қай жерге соғамыз? Судың ішіне соғайын деп тұрсың ба? Ой, айғайлай бермеші, сіз ақ бір айғайлайсыз, сізге тыным жоқ шығар. Қойшы, нервыма тимей. Вот осымен. О, вот енді мына жерге былай төрт бұрыштап қояйық, иә. Енді қалай қоямыз? Басын істеші кішкене. Ой, істесем, істесем, бопты. Так, вот, сосын, ей, әпке, алыңызшы мынаны. Ой, алам, қайдан білейін мен мынаны? Ой, терлеп кеттім мына 40 градус ысыда. Айтпашы, ё-моё, еще көлге келіп аламыз ғой 40 градус ысыда. Ой, ей, шатасып кетемін ғой. Ой, дұрыс па? Жоқ, дұрыс емес. Ай, басым жетпей. Басың істе, топас, өзіңіз топас. Е, мына құбыжық жоқ болғанда аямай жаным шығаратын едім. Құбыжықтан қорқып тұрған секілдімін мен ше. Хә, құбыжық жақсы болды, құбыжық жақсы болды ғой. Тілім себі. Короче, солай. Боқтама, аузыңды айырам қазір. Ойбай, достар, лайк басып кетіңіздерші. Давайте, достар, біз құбыжықтан қашайықшы. Ема, не істейміз енді? Үф, құбыжықтан қашудың амалын іздеу керек. Иә, айтпаңыз, әпке. Неге айтпауым керек? Айтам. Ой, әпке, ондай емес, андай ырым ретінде түсінші. Ырым, ырымның көті жырым дейді, білесің ба? Осы ақ бір қырсық маған біреу үйде ше. Әпке, че-то мен қорқып тұрмын. Ана дауысын естіп жатсыз ба? Уф, мен де естіп жатырмын. Не істейміз енді? Білмеймін ғой, әпке. Қайдан ғана жолықтық екен құбыжыққа? А, басым жетпей жатыр ше. Мә, келе жатыр, әпке, анау келе жатыр, бірақ ол секіре алмады. Әпке, ол өте қорқынышты құбыжық. А, а, әпке, өлтіріп тұрыңыз, тұрыңыз. Осы түс көрген бір. Әпке, тұрыңыз, анау өлтіріп жатыр бізді құбыжық. Қалай қаштық біз? Е, қайдағы құбыжық, қумашы, қайдағы құбыжық? Адам түннің жарымда, уф, оятып ше, ұйықтап жатқан жерден. Ұйықташы, ё-моё, тыныштығы жоқ адам екенсің, ё-моё. Ұйықташы, болды. Бір жерден қысыла ма, ё-моё, ұйықтай алмайтын болдық қой. Осы демала алмай демаламыз ба? Құбыжық деймін, әпке. Қайдағы құбыжық, қумашы, кетші, ұйықташы, болды. Адам нервісіне тиіп осы. Достар, ана мен түсім болды ма, әлде өңім ба? Давайте, достар, осы видеоға 15 лайк жинап кетіңіздерші, пожалуйста. Достар, менің көп видеоларым 15 лайк жиналмай кетті уже. Давайте жинап кетеміз. Пока.